Тез, тез, Әзімхан, тез бол. Асығып бара жатырмық қой 8 наурызға маманы құттықтауға. Шик шик бум, сіздермен MDV Production арнасы. Бүгін біз, яғни мен, Әзімхан MDV, және де менің інім. О, кек төбелек, Қуанбек. Бүгін біз мамамызға 8 наурыз күні құттықтап, подарка алайын деп жатыр. Қазір клубника в шоколаде заказ беріп қойдық, соны алып кетеміз. Прям ішінде 30 ба, сондай штук үлкен. Сосын гүл алып, мамаларға барып, подарканы беріп, реакциясын көрсетіп көретін боламыз. Көп сөз, боқ сөз, давай, тез. Білмеймін. Тез, тез, тез. Ойбай, қайда кетіп қалдым мен, міне? Басқа бөлмеде бар ма ондай ұран? Телепортировать етіп кеттім ғой. Все, давай, Әзімхан аға, влог басталды. Влог басталды, кеттік. Достар, дала қараңғы болып бара жатыр да, сағат 9 болып қалды бізге. А, ойбай, 9 деппін, 8 болып қалды. Бізге тезірек алып кетсін деп жатыр. Біз клубника в шоколаде ше, соны алып кетеміз да, сосын мамалар ана қонақта жүр қазір, соларға қарай барып ұсынып беретін боламыз. Сосын реакциясын көрейік. Мама вообще ойлап жатқан жоқ, біз бір нәрсе береді деп. Өтірік, біз таңертеңнен бері өтірік жүрдік та. Ә, өтірік, типа байқамаған сияқты, 8 наурыз болмаған сияқты жүріп өтірік. Қазір енді Әдемі қылып. Әдемі қылып құттықтап. Көрейік, я не ойлайды екен. Ал достар, қазір біз бірден клубника шоколад сататын апайға барамыз. Сол жерден алып кетіп, ары қарай мамаларға бірден барамыз. Қазір клубника шоколады, кеттік. Ал Протрапишь. Ал достар, мінекей, айттым жаңағыдай, гүл алуға, ойбай, клубника шоколад алуға келдік. Давай. Апайға квартира неше, 21? Е, айтып қоймасай. Ойбай, жоқ, көрінбейді ғой, бірақ осы сияқты апай істеп берді, дайындап. Соны алып кетеміз қазір, сосын такси шақырып апарамыз. Достар, сендер лайк басып, подписаться етіп отырмын. Алло, саламатсыз, біз ғой жаңа келіп тұрық. Неге? Қайсысына? Клубника в шоколаде, Әзімхан деген, анашым деген. Жоқ. Все, клубника в шоколаде. Көреміз қазір. Подъезді көрсетпей ақ қояйық, қазір алғасын көреміз. Мә, құлаталар жазадым, прикинь. Мен мына жоқ. Жақсы, рахмет. Көрмей қалдым, прикинь. О, не істеп берді ғой анашым деген. Нормально ма? Я, дико, жүр, жүр, жүр. Все, достар, алдық, наконец-то. Көрсетейік, кел. Кел, мына вообще көрсетіп жіберейін. Мінекей, достар, қарағыш. Е, былай қоймайсың ба? Қарағыш, анашым. Йо. Күшті да, неше штук? Жетеді ғой, иә? Е, аз ғой мына, е. Сана болсын, достар, сана болсын. Өзі төледі ғой енді. Ана кесілген клубникалар. Е, бір по-любому сен кәдімгі қосып жібер деп айта алмайсың. Е, болды, кеттік. Кеттік, жарайды, дос. Е, андай еще андай фруктылар бар екен, андай. Достар, айтпақшы, қазір енді камераны жауып жіберген кезде таксимен бірден гүл алуға барамыз. Гүл алып болып, екеуін бірге апарамыз ғой. Мамалар қонақта. Иә. Все, давайте, достар. Достар, қараңдаршы, қазір бір, екі, үш дегенде таксиде отырамыз. Оған дейін каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, қолдап кетейікші. Давайте, достар. Всё, бір. Сосын видеоның соңына дейін қараңдар, маманың реакциясын көреміз. Екі, үш, болды, біз қазір таксиде отырамыз. Келіп отыр. Достар, біз таксидеміз, короче. Міне, міне, біздің клубника в шоколаде. Қазір енді келгесін түсіретін боламыз ба гүл магазинге? Қазір гүл сататын магазинге барып түсіретін боламыз. Алып жауып жібер камераны. Как это бом? Айтсай. А, достар, біз келдік, короче. Қазір енді гүл жасайтын болады бізге. Қанша, қанша бересің? Жасап болды уже. Оформлениесін жасап жатыр. Сен құлатып алып жаздадық қой мынаны, е. Мұзға құлап па? Так. Жазуға бола ма текст? Вообще, а, андай. Бір нәрсе жабыстырып сияқты сондай бола ма? Ар жақта. А, жақсы, жақсы. 8655, я сейчас чек дам, ладно? Вообще без вида 8600 долларов. О. Ал, достар, біз уже подъездеміз то. Қазір енді мамаға сыйлайтын боламыз осының бәрін. Все, давай. Еще мен, достар, до конца қараңдар, мен тақпақ дайындап қойдым мамаға. Давай. Мен мына жерін дұрыстаймын, сен ана жерін дұрыстама. Құлап жатыр. Болды, болды, болды. Көрдің ба? Ортасы, ортасы, ортасы. Қалай ортасы? Міне. Болмашты. Ой, шоколад жеріне тиіп жатыр. Сен пакет шешіп ал, шеш. Назар, қара. Сен өзің апарасың ба? Иә. Давай. Тан та дан та дан. Там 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 та там. Та там там там. Ал, достар, кеттік, сәт кеттік. Қойыңдар. Все, бір, екі, үш, екі, үш, давай. Ой, ма, көріп қойды ғой. Мама, кел. Кел. Саламатсыз ба? Свет, светті қосыңдар. Светті қоссайшы. Мама, 8 наурыз мерекен құтты болсын. Ана деген кітап қой сарқылмаған. Ана деген өшпес жалын жарқылдаған. Ана деген шексіз мәңгі махаббат қой. Ана деген көркем мінез, нар тұлға адам. Алтыным менің, рахмет. Жаным менің. 8 наурыз құтты болсын, ма. Рахмет, рахмет. Міне, мына, міне. Мә, мә, рахмет, не ожидала. Али, клубника в шоколаде саған. Мә, тағы да алдыңдар ма сендер? Анашым Мынаны деген. қара, Кеттік, ашып рахмет. қарайық, мама. Мынаны қара. Чыр, чыр, Мә, чыр. мына қараңдар. Шай ішеміз. Мынаны қара. Тамам, апа, менің Қой де не? Ассалам. Мә, мынаны қара. Міне де, міне. Мынаны қара. Қой, болды. Жоқ, Рахмет, мен. рахмет. Уағалейкум салам. Алтындарым жаңа. Жоқ. Күшті екен, мә. Давай, қойсайшы. Мә, давай, аша. Шай, шай ішіңдер. Сендер өздеріңді жеңдер, келіңдер. Мә, бүгін клубника шоколад. Ой. Фотоға түсірсем. Кел, фотоға түсіреміз. Андай мындай алып тастайсың ғой, иә? Ха? Иә, иә. Ашып көрме. Қара, анашым. Это Мә, қараңдаршы, достар. Еріп кеткен жоқ па? Күшті, күшті. Жоқ. Ана. Мейрамдарыңмен. Рахмет, рахмет. Бақытты болыңдар, балдарым. Рахмет, өте қуаныштымын. И я не ожидала, не істеймін ана расходтар. Тетямызға алуға ұмытып кеттік қой. Гүлді. Көңілді. Көңілді ала алмадым да. Екі, Достар, қазір фотоға түсіп жатыр. бір, екі, үш. Бізде осындай видео шықты, достар. Лайк басып, комментарий жазып, подписаться етіп кетіңдер, болды.